Филиппиннің солтүстік шығысында Коппу жойқын тайфуны ойран салуда. Желдің екпіні сағатына 250 шақырымға жетеді. Жағалауға соққан толқындардың биіктігі 3 метрден асады. Дүлей дауыл әкелген нөсер соңы тасқынға ұласты. Табиғи апат салдарынан ондаған үйлер мен жолдар қирап, электр желілері үзілген. Бірнеше әуе рейсі кейінге шегерілді. Билік 10 мыңнан астам адамды қауіпсіз жерге көшірген. Тайфуннан зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Синоптиктердің болжамы бойынша Коппу Филиппинге 3 күн бойы ойран салатын түрі бар.